Барлықтарыңызға сәлем. Сіздерді шын жүректен жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Отбасыларыңызға береке, денсаулық және де бақыт тілеймін. Үйлеріңізден мереке кетпесін. Мен сіздерді барлықтарыңызды жақсы көремін. Аяз ата келіп қойды, бізге сәлем беріп қойды. Негізі Аяз ата емес, Еңбек ағай Серік қой. 2020 сіздерге бақ, береке, құт және де тағы да көп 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 табыс алып келсін. Біз сіздермен бірге боламыз. Көріскенше сау. Бәріне сәлем, жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Жаңа жылдар жаңа бақыт, жаңа табыс, отбасыларыңызға құт береке алып келсін. Мен сіздерді сүйемін. Пока. Құрметті Eagles қауымы, сіздерді келе жатқан 2020 атты жаңа жылмен құттықтаймын. Үйлеріңізден береке кетпесін. Аман болыңыздар, тағы да көріскенше. Сәлем, қалдарыңыз қалай? Келе жатқан жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Бізбен бірге болғандарыңыз үшін үлкен алғыс айтамыз. Сіздерге тілейтінім тек жақсылық, бақытты болыңыздар, армандарыңыз орындала берсін. Өзіме не тілеймін, соның бәрін сіздерге шын жүректен тілеймін. Келе жатқан жаңа жыл құтты болсын. Сәлем. Аяз ата келіп тұр, бізге сәлем беріп тұр деп айтатын адамдар ертең андай компьютер алады. Елдеріміз аман болсын. Сәлем бердік бәріне, жасыңа да кәріне деп қойыпсың. Қайтадан түсірейікші. Ей, жаңа жылдарыңызбен барлықтарыңызға бақыт тілеймін, отбасыларыңызға аман. Бәрі сендерде жақсы болсын. Сендерде болып кетті бірден да. Сіздерді жаңа келе жатқан 2020 деп қойсаң. Аяз ата келіп тұр, бізге сәлем беріп тұр, тақпақ айтқан балаға кәмпитінен беріп тұр. Ша, беріп тұр екі рет айтқансың ғой. Сен кәдімгі. Асықпа. Жаңа жылдарыңызбен. Жаңа жыл құтты болсын.